облысындағы біздің меншіктілшілерге ұзақ жылдар бойы аса құпия саналып келген әскери полигондағы Ява 13 қондырғысымен танысуға мүмкіндік туды. Өткен ғасырдың 70-ші жылдары құмарасына жасырылған кеңестік алып әскери нысан осы уақытқа дейін Ресей ядролық зерттеу институтының құзырында болған. Енді ол еліміздің ұлттық ядролық орталығының меншігіне берілді. Бұрын бұл нысандар қандай сынақтар жасалған? Бүгінгі күні халық шаруашылығына тигізер пайдасы бар ма? Тылсым тақырып түндігін тілшіміз Арыстанбек Кенже ақтарып көреді. Ява қондырғысы дегеніміз биіктігі 24 метр, салмағы 470 тоннадай алып шар. Ол терең шахтаға орналастырылған. Кезінде Ресейдің Саров қаласында құрастырылған қондырғы Еділ өзені арқылы Астрахынға жеткізіліп, кейін осы араға тұрақтады. Осынау алып шарды жеткізу үшін арнайы темір жол тартылып, жүздеген техника жұмылдырылған, жергілікті тұрғындар аңыз қылып айтады. Кезінде әскери мақсатқа арналған бұл қондырғыны енді ғылым мен өндіріске пайдалануға әбден болатындай. Әлі күнге қандай металдан құйылғаны белгісіз алып шардың қабырғасының қалыңдығын өзі 10 сантиметрден асады. Сондықтан химиялық жарылыс жасау арқылы бұл жерде мұнай қондырғыларын сынақты өткізуге тіпті жасанды алмас өндіруге болады дейді мамандар. Мәліметтерге сүйенсек, кезінде осы арқылы 150 келі жасанды алмас алыныпты. Бұдан бөлек әскери қондырғы қуаты 1000 тринтротолуол болатын қысым арқылы әскери техникалар мен сүңгуір қайықтардың бөлшектерін сынауға арналған. Ал 90-шы жылдардан бері кешенде ешқандай сынақ жүргізілмеген. Құжат бойынша Ресей ядролық зерттеу институтының құзырында болып келген қондырғы енді елімізге қайтарылып отыр. Қазақстанның ядролық ұлттық орталығы мен Дубна қаласында халықаралық үкіметаралық ұйымның арасында бұл қондырғыны болашақта бірлесіп пайдалану жөнінде келісім бар. Қандай бағытта пайдаланады ол? Оны енді ғалымдар шешу керек. Бұл мәселе үкіметтік деңгейде шешілетіндіктен әзірге қондырғы кідіріп тұр. Ал рұқсат алынса, аталған нысанда аса жоғары қысым мен температураны қажет ететін күрделі ғылыми жұмыстар жасауға болады дейді мамандар. 94-ші жылы осы жерде бірінші рет соған сынақ жасап көрді. Соның өнімін алып тексеріп, лабораториядан тексергенде бұл алмаз алынған, теория жүзіндегі жаңа болжам дәлелденген, бірақ оның өзіндік құны өте жоғары болды. Құрылымы мен мүмкіндігі жөнінен ең озық технология саналатын Ява 13 қондырғысы іске қосылар болса, еліміздің инновациялық дамуында аса ірі табыстардың бірі боларына дау жоқ. Арыстанбек Кенже, Темірлан Сұлтанғазиев, Атырау облысынан.